Ассалаумағалейкум достар, бүгін сіздермен бірге Шакка Плей арнасы. Достар, бүгін біздер әдеттегідей FIFA Mobile ойнайтын боламыз достар. Достар, иә, бүгін біздер FIFA'да қызықты болайын деп тұр. Бізді 11 миллион теңге жинақ қойыптық, достар, көріп тұрсыздар. 11 миллион теңге жинақ қойдық біздер. Де үшін 11 миллион теңге жинап қойдық достар, иә. Достар, енді жаңа көргендеріңіздей неден де сообщение келіп тұр. Рыноктан да, рынокқа кіріп қандай игрогымыз сатылды соны көріп қайтайық достар. Рубен Диас сатылыпты достар. Бізде ол достар 13 миллион болды, жақсы жақсы достар. Жақсы жақсы көтеріліп келе жатырмық ақша жағынан. Қаяққа кіріп, мына алайын. Тез тез алып алайын достар. Мына бар қалай не? Достар, мына жақта таинственный трансфер ашылды ма екен? Ай, достар, ашылды таинственный трансфер. Набор таинственный трансфер 90 екен іште. Мен жақта достар білмедім кім екенін. Достар, енді обменге кіріп қайтайық. Обмен бар болса жасайық обмен. 97 обмен. Опа, достар, әдемі етіп берген. Достар, обмен жасап жіберейік. Ой, достар, ешкім түспеген ауыр болды енді. Достар, біз 83-97 пактары қарастыра берсек, былай мынаны қойсақ, кемеққа мына екеуін алып тастап, бүйтіп, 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 тай, достар. Төрт-ақ игрок қана достар бізде. Мына жаққа бесеуін қоямыз достар. Мешітке тек бірақ ойыншымыз жетпей тұр достар. 90-94 достар. 8 ойыншыдан 85-86 8 ойыншы керек екен. 87, 89, 90, 92. 90, 95 достар. Мен нарығы күтті. Достар, 85 плюс сұрайды екен, 89 плюс, 87 плюс, 84, 82 плюс сұрайды екен. Ауыр, ауыр, ауыр сұрайды екен, не осы. Топ дейді ойыншылар, достар, мықты. Уже бізде жетпейтіні анық. Достар, кеттік біздер. Шығайық обменнен. Достар, енді біз 5000 кристалл анау аты не еді? Достар, набор самоцветов деймін. Не ол достар, негізі мынау кристалл деп айта береміз ғой. Кристалл, осындай кристалл негізі бізге 5000 жинап пак ашуымыз қажет. Достар, мына жақта неғып геройға кірмей жатыр десеңіздер, геройдың бәрін орындап тастадық. Бағана азанда орындап тастаған достар. Мына жаққа келіп тұрық. Енді тағы былай қаратты кете береміз. Және мына жақта логотип мотор. И достар, мына жақта ішінен біреуін таңдайды деймін. Достар, мен осыны таңдаймын. Басқа кім таңдаймын достар? Басқа осыны таңдаймын достар мен. Достар, мына жақтан дерзкий деген игрок түсіп кетсе, я. Достар, маған әрине ең мықты Камал сол түссе де бармын деймін. Кеттік ал достар, біз енді Игратты басып, онлайн игра кеттік, достар. Division Rivals'қа кіреміз, онлайн игра кетеміз, достар. Достар, визитака орындап тастайық, шамалы. Визитака ойнайық. Біз әлі профиміз. Біз қай жерде тұрдық, достар? Мықты адам, достар, составы. Қандай екен? 98 екен. Мықты екен, достар, мықты екен. Я, достар, мынада уже 95-тен төмен қарай вообще жоқ қой. Барлығы 95-тен биік қой. Мықты екен, достар. Менде вообще лигада жоқ қой. Достар, енді бір лигаға болсын кіріп алу керек. Достар, кеттік. Бес атака ойнап тастайық. Поиск соперника. Бізге кім түседі? Мой шанс, их шанс дегеннен, короче, менің шансым көп екен. Менікі жап-жасыл, ананікі жартысын алып тұр, жасыл. Сосын жартысынан да асып кетеді. Короче, көріп тұрсыздар, иә. Біздікі 95 болса, қарсылас кім қандай екен, достар? Онікі 92. 92 Абамеянг бар екен. Не істейміз, достар, кеттік. Өтеміз. Соққы сайын гол аламыз. Ба, достар, артымен қарап алып аламын. Айналдырып сала салайық. Тағы сала салайық. Достар, оңай болып отыр. Ё-моё, пушка андай. Достар, енді мешітте манемен айналдырмаса қате болады ғой, ә? Бе. Сорға айтып тастады вратарлары не болса да. Ба, достар, мыналар. Вообще қоймайды ғой. Лампа сап кетті, достар, аналарды. Біз де сап кете салайық, достар, негізі мен өтірік прикол ұстап ойнап отырмын. Әйтпесе бағанадан бері сап-сап ұттай саламын ғой. Ой, мынау кәдімгідей қатты кетті ғой. Уже екі гол салып тастапты. Бірақ, достар, гол айналдырып салдық. О, как раз сіздерге әдемі гол көрсететін деп. Йо, достар, не бере анау? Мә, автогол күтмені алып. Достар, соңғы голымызды Криштиану Роналдуға айналдырып салайықшы. Ей! Ой-ой-ой, достар, ой-ой-ой деген гол болды ғой. Е, достар, олар бағана 37 секундта ма салған ғой. Одан кейін салмаған ғой ше. Профи награда алдық. Достар, квесттер вообще орындалып жатыр, бізді алып кетейік квест. Мына жетпіс пен сексен сегіз орындалды. Бұны да алып тастаймыз, достар. О, 80 Ричарлисон түсті. Достар, ультранавар алып тастадым азанда бағана. Достар, енді мына орындау керек бізге. Мына, короче, достар, 89 болып тұр. Достар, енді 11 гол соғып тастау керек, достар. Қиналмай 11 гол соғып тастайық. Достар, 11 гол бізге қатты қиын болмас енді. Ана 246 мың менде, ойбай, бізде 246 мың, анада 234 мың екен, достар. Достар, менің шаштарым мықты. Шаштарым бұл. Мың тоқсан болады, иә, мың тоқсан болады. Достар, мен әрине. Эй. Хей-хей. Хей-хей-хей. Пушка жетпей қалды. Достар, ой, достар, негізі мен өтірік ойнап жатырмын деп қоямын. Достар, негізі өтірік ойнамау керек маған. Тез 11 гол соғып тастау керек, достар. Өйтіп айналдырып қою керек, достар. Кәдімгі шынымен тез 11 голды соғып тастау керек, достар, бізге. Аздаған уақыттың ішінде. 3 гол. Ой, бір. Кимс ба мынау? Еба, достар, мен игроктарым вообще ауайын деген ау деймін, бастары істемей қалды ма? Достар, бір ойында 11 гол салмаған ұят болды. Ей, достым, достар, қуа ма? Роналду қудыртып жатыр. Мына қара, вообще қақпасы қаяқта, сол жаққа теуіп отыр. Түсінбедім. Салдық әйтеуір 5-ші голымызды. Ең болмаса бір 5-6 голдан ашып тастайықшы. Бә, қаққа тепті. Бә. 6 гол салдық шаққа дегенде. Висетегеден квест орындалып жатыр, достар. Кеттік, достар. Профи 2-ге жеттік па біз, иә, достар? 2-ге жетіппіз. Біздің соперниктер профи 1 бола ма қалай? Түсінбедім, достар. Біздің жай 246 мың фанатымыз бар еді, енді 275 мың болды. Анаға 274 мың. Бірақ оның шансы менікіне қарағанда өте аз екен. Мануэль дейді. Мануэль. 86 Роналду бар екен. Бізде 97 Роналду бар. Біздің Роналдумен ойнама сен, бауырым. Гол Криштиану Роналдумен салдық. Манемен салдық, Садио Мане. Кришпен тағы да. Мына точно гол болу керек енді. Бә, достар, мен. Мыналар қайтеді уже. Мен вообще штраф негізі. Вообще бер, ой, ой, не деген гол мынау. Достар, негізі мен штраф бермейтін едім, сөзімді аяқтап кетейін. Штраф бермейтін едім. Штрафтың бәрін салып тастай беретін едім. Бұл жолы салмай қалдым, достар. Еще бір рет емес, 2 рет. Тесіп тастадым, достар, деп айтқызын. Ей, сал енді, сал енді. Желесен салып тастадым, салып. Достар, 10 голға дейін жеткізе аламын ба? 10 голға дейін жеткізе алатын сияқтымын, достар. Достар, бізде интернет қатып жатыр. Достар, айып етпеңіздер, кеттік, біз ары қарай жалғастырамыз. Награданымызды аламыз. Квест, достар, жаңа орындап болдық. Міне, 100 голдан 100 голын соғыппыз. Орындап болдық. Билет героев алдық. Достар, енді мына жақта приведение набор в магазине деген неге көп екен. Достар, билет не героев алдық қой. Енді соған не істеп тастау керек бізде? Ашып тастауымыз керек барып. Билет героевқа кіреміз. Операция героев. Кеттік, аштық. Давай, кім? Опа. Гана түсті уже. Кім түседі? Чорт бір түседі. Кім түседі? Чорт бір түседі. Сен Воллер деген алсам, ә? Рикардо Карвальноның мындай түрі бар екен. Менде 93, бірақ бұдан мықты, өйткені дамып тастағам. Мынаның оборонасы 98, 91 сондай болса, менікі одан асып кетеді ау, достар. Мен білуімше. Көрсетейін сіздерге. Ауызбен айтып отқанша. Рикардо Карвально ме? Светка. Ойбай достар. Өзіме көп алып қойыппын достар. Қалып қояды екен біздің Рикардо. Вообще тренировка жасалмаған екен ғой асқа. Ойбай. Бітті. 5-ші уровеньге жетіп тастадық. Міне достар, осы сырғанда оборонамыз асып кетті. Осы сырғанда оборонамыз 100-ге жетті достар. Мына жақта квест орындалыпты. Мына жақта сонда. Достар, мына жақта 10 мың не береді. Ойбай. Достар, кеттік тағы да. Бір-екі ойын көрсетіп жіберейік. Тағы достар, равная иградан тағы біреуін ойнайық. Тағы бір-ақ жүргізін ойнайық. Весь атака. Ой, равная игра деп қой достар. Весь атакадан тағы бір-ақ жүргізін ойнайық. Ол достар. Содан кейін бізге ол жетеді. Бізде 282 мың фанат, ал достар, уже біз 5 голымыз салып тастадық. Олар да 3 гол салды. 2 голын Опендемен салып, 1 голын Какамен салыпты. Тағы достар Опендемен салып кетті. Опенде Макман. Де Брюйнемен салып кетті достар. Уже 7-1 есеп. Есеп айырмасы уже 7-1 достар бізде. Достар, енді ұтылып қалмау керек, ең бастысы. Кетті достар бізде. Ей, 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 ё-моё, достар. Точно матч потеря болды. Хе, керемет бастасып кеттік достар. Ұтсақ достар. Мына жақтан тағы 8 очкомызды алдық. Мына оны ұстайық, кеттік. Достар, мына 500-інде 80 мен 90 береді екен. Осыған тез жетсек енді. Апа, достар, мына жаққа кіріп қайтайық. Біздер звездный абонемент дейді. Соған кіріп қайтсақ. Звездный абонемент ең бірінші 90 мен 91 мен 93-тен жетіп екен. Мына ең соңында достар не береді сол маған қызық. Ой, 89 евро. Достар, вообще негізі вообще тұрмайды вообще. Достар, 1960 кристалл болыпты бізде. Рынокқа кіріп. Рынокқа кіріп, қазір біздер. Достар, тапқан мына скроец ба, соны алатын болсам, бізде мына жақта 10 миллионға 94 алуға болады екен. Қайтыс баға эндон алатын болсам, 16 миллионға 95 эндо. 94 эндо. Достар, Реалдың игроктарына қарау керек. Достар, маған негізі сап ауыстыру керек, сап. Сап ауыстыру керек маған. Достар, сапқа кіріп қалсам, ең бірінші Пеле тұр ғой. Екінші Бернардо Силва, ары қарай кете береді. Достар, енді біздің ақшаға келетін, біздің ақшаға сай кім бар? О, достар, Наката бар десек те болады. 13 миллион, 13 миллион 9 мыңға 95 Наката алып. Наката алсақ та болады, достар. Достар, мына біреуді алсақ ше. Осы негізі мықты сияқты, 95 алуға болады екен, достар. Чарлотон ба? Осындай бір игрок, достар. Кака бар екен. Достар, бүйтіп асты қарай түсіп, асты қарай түсіп, әлде де түсіп, біз мынаны алатын болсақ, бүйтіп, жо. Шығып, 12 миллионға 94 алады екен біз, достар. Жоқ, ондай керек емес. Е-мое! Достар, мынау не деген баға мынау? 52 миллионға 91 өрт сапқа. Е, слишком қымбат емес па, достар, мынау? Слишком қымбат айтып жіберген жоқ па? Кәдімгі простой өртістің өзі, мына 94 өртістің өзі 12 ақ миллион тұрады. Мынау қайдан шыққан бәрі? Е-мое! Достар, мына жақта Бернардо Силва бар екен. А, Бернардо Силва емес, Бруно Фернандеш. Фернандеш несі? Ойбай, қудық қой енді. Маған арзан ақ керек енді. 12 миллион 95 мың екен. Достар, енді келесі видеоларды көре жатармыз. Достар, бүгінгі видео қызықты болды деп ойлаймын. Лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарийға қалаған сөздеріңізді жазып кетіңіздер. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.